Облыс бюджетінің 40% білім беру саласына бағытталды. Бүгін дәстүрлі тамыз кеңес өтті. Айтары биылғы оқу жылында өңіріміздің колледждерінде 10 жаңа мамандық ашылды. Білім беру сапасын арттыру үшін қоғамдық рейтинг енгізіледі. Сондай-ақ, инклюзивті білім беруді дамытуға балабақшалар, бөбекжайлар, үйірмелер мен секцияларды қол жетімді етуге екпін салынып отыр. Жаңа оқу жылына Қарағанды облысының 164 нысаны жөндеуден өтті. Аймағымызда жалпы 11 нысан, атап айтсақ, 4 мектеп және оларға жапсарлас нысандар тұрғызылып жатыр. Сайып келгенде жыл соңында 8 жаңа ғимарат есігін айқарашпақ. Біздің облыста білімді қаржыландыруға да айтарлық сома бағытталыпты. Облыс қазына 182 миллиард теңгесі, яғни бюджеттің 40% білім саласына бөлінген. Мақсат – білім бағытындағы жұмысты ойсыратпау, оқыту деңгейін көтеру. Өткен жыл экономиканың барлық салалары сияқты, білім саласы үшін де оңай болған жоқ. Дегенмен, бұл шектеулер бәрімізге жаңа жағдайда жұмыс істеуді үйретті. Нәтижесінде оқу жылы сәтті аяқталды деп санаймын. Алға қойылған басты міндеттерге қол жеткіздік. Жақсы нәтижелер бар. Бұл ортақ еңбектің жемісі. Облыс әкімі білім беру сапасын арттыруға, мектептерді жетілдіруге, қол жетімділікті сақтауға, сондай-ақ білім беру мазмұнын жаңартуға, қауіпсіздікті қамтамасыз етуге бағытталған нақты шешімдерді қабылдау қажеттігін алға тартты. Педагогтардың тамыз конференциясына республикалық білім ведомстволарының өкілдері де қатысып, қашықтықтан оқытудың былтырғы салдарына қатысты мәселе айтылды. Өткен оқу жылының басында ақпараттық талдау орталығы Қазақстандағы қашықтан білім беруге мониторинг жүргізді. Зерттеуге оқушылар, ата-аналар мен мұғалімдер қатысты. Балалар өз жауаптарында жаңа тақырыптарды түсіну қиын болғанын айтты. Сонымен қатар, құрылғылармен жұмыс істеуде туындаған физикалық ыңғайсыздықтың арқасында балалардың жонарқасы мен көздерінің ауырғаны туралы әңгіме қозғалды. Мұғалімдер оқу үлгірімі бойынша артта қалған балалармен жұмыс істеу қиын болғанын жеткізді. Пандемия кезінде қашықтықтан оқытуға қатысты олқылықтар аз болмады. Ендігіде осы кемшіліктердің орнын толтыруға баса назар салынуда. Жаңа оқу жылында сабақ 45 минут өткізілетін болды. Мұғалімдердің сабақ жүктемесі 18-ден 16 сағатқа төмендетілген. Әр педагог жаңа оқу жылында өзі оқытатын пән бойынша оқушылардың білімін толықтыру жолында жүйелі жұмыс істеуі қажет. Жаңа оқу жылында оқу жоспарының вариативтік компоненті аясында 5-8 сынып оқушылары үшін жаһандық құзыреттілікті дамыту мақсатында парасаттылық және этика, экология, эмоционалдық интеллект және сыни ойлау, медиа сауаттылық таңдау бойынша жаңа курстары іске асыру басталады. Білім басқармасы басшысы жаңа оқу жылында виртуалды мектеп жобасын іске қосамыз. 5-7 сынып оқушылары үшін математика, қазақ, орыс және ағылшын тілдерін онлайн оқытуды жоспарлап отырмыз деді. Тестілеу қорытындысы бойынша ең жоғарғы балдың 50%-нан астамын жинамаған оқушылар каникул кезінде күндізгі сабақтар және бейімдік пәндер бойынша қосымша сабаққа шақыртылып оқытылмақ. Бастысы оқушылардың білім деңгейін көтеру. Осы бағытта бірқатар жоспарлы істер жүзеге асырылмақ. Айта кетері, биыл Ыбырай Алтынсариннің 180 жылдығы, әрі Ұлттық білім академиясының 100 жылдығы. Бұл еліміздің білім саласы үшін ерекше айшықты дата. Бақыт Күлматуова, Рустам Браев, Николай Шевелев, 5-ші арна.